ТМД елдерінде баламасы жоқ хош-иіс көмірсутегін өндіру кешені Атырауда іске қосылды. Сарапшылар отандық мұнай химия саласы маңызды кезеңге аяқ басқанын айтады. Бұл кешеннің ашылуын елдің игі жақсылары асыға күткен еді. Жобаның қазақстандықтарға берері не? Және дағдары шайлаған уақытта батыл шешім қабылдаудың маңыздылығы қандай деген сұрақтарға бағдарлама барысында жауап іздейміз. Атырау мұнай өңдеу зауытына қадірлі меймандар жан-жақтан ақылды. Бүгін мұнда ұлан асыр той. Хош иіс көмірсутегін өндіру кешені іске қосылуда. Бұл зауытты модернизациялаудың екінші кезеңі бойынша жүзеге асырылған жоба. Тәуелсіз Қазақстандағы ең ірі мұнай өңдеу және мұнай химия кешені екенін ерекше атап өту керек. Ал әлемді дағдарыс жайлап, қара алтын құнының құлдыраған шағында жобаны жүзеге асырудың өзіндік мәні бар. Саладағы тұралауды пайдаланып, мұнайды өңдеу тереңдігін арттыру арқылы мұнай химия өнеркәсібін барынша аяғына тұрғызып алу керек. Сегодняшнее мероприятие посвященное выпуску нового продукции в Казахстане. Қазақстанда алғашқы өнім параксилол алдық. Бүгінгі шара айтулы күнге орай ұйымдастырылды. Параксилол дегеніміз түрлі полимер мен пластикалық массаны өзгертудің нәтижесінде алынатын жаңа өнім. Яғни елімізде мұнай химия саласын игеру басталды деген сөз. Атырау мұнай өңдеу зауытының жанында ашылған жаңа кешен кәсіпорынның табысын еселеп қоймай, Қазақстан экономикасындағы дағдарыстан туындаған кем-кетікті болдырмау үшін қажет. Мысалы, мұнайды бензинге айналдыру барысында ілеспе газ жанып кетеді. Жаңа кешеннің арқасында ысырапшылыққа жол бермей, газды тиімді өңдеуге болады екен. Енді Атырау зауытында бензин өндірумен қоса бензол мен параксилол өндірісі қатар жүргізіледі. Бұл құны жоғары тауар. Әлемде параксилолға деген сұраныс та жоғары. Және Қазақстанның болашақ мұнай химия кластерінің негізін құрайтын шикізат болып табылады. Бензол мен параксилол құны жоғары тауарлар қатарына жатқызылады. Аталған шикізаттардан мұнай химия өнімдері жасалады. Атап айтқанда капрон, пластикалық масса, бояғыш, ауыл шаруашылығына қажетті улы химикаттар. Тіпті құрылыс саласы мен жиһаз өндірісінде де қолдануға болады. Бензол мен параксилол дәрі-дәрмек өндірісіне де қажет. Очень хороший продукт в том отношении, что он, во-первых, экологически чистый, очень легко применять. Бұл өнімдердің артықшылықтары көп. Алдымен экологиялық таза өнім екенін айту керек. Утилизациялауға қатысты мәселе туындамайды. Қарапайым мысал ретінде айтар болсақ, оны шырынның қаптамасын жасауда қолдануға болады. Әзірге бұл материалдың баламасы жоқ. Және елдің географиялық орналасуын тиімді пайдаланған жөн. Көрші ел Ресей мен алып Қытайдың нарығын игеру қажет. Осылайша мұнай химия өнімдерін өткізу мәселесі өздігінен шешілді. Қытайлықтар тарапынан тіпті сұраныс арта беретінін қаперге алып, оларды қамтамасыз ету жайында ойлаған жөн. Уақытты ұтымды пайдалану керек. Қазақстанның барланған мұнай қоры жеткілікті екенін ескерсек, мұнай химия өнеркәсібінің болашағы зор болатынына сенім мол. Жобаға қызығушылық танытқан Қытайдың Эксимбанкі қажетті қаржының жартысын бөлді. Қалған жартысын Қазақстанның Даму банкі беріп отыр. Егер мұнай химия тұрғысынан айтар болсақ, бұл еліміз үшін маңызды стратегиялық сала. Біздің портфельде 45% үлеске ие, яғни ел экономикасында стратегиялық басымдыққа ие деген сөз. Қазақстан үшін ауқымды жобаларды қаржыландыру үдемелі индустриалды инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасы аясындағы зауытты модернизациялау жоспарына сәйкес жүргізілуде. Хош иісті көмірсутек өндіру кешенімен іс тынды екен деуге болмайды. Атқарлар шаруа шаш етектен. Алда мұнайды өңдеу тереңдігін арттыратын кешен тұрғызу көзделуде. Жоба 2016 жылы қолға алынады. Бүгінгі дейін бас аяғы 3 миллиард ақш доллары бөлінген. Соның 45% Қазақстан Даму банкі беріп отыр. 2,9 полностью общая стоимость проекта, 45% мы... Бұл дегеніміз 45%. Сияқы мөлшерлемесі әлде қайда төмен. Екінші деңгейлі банктерден қарағанда біз біраз жеңілдік жасадық. Мемлекеттің жобаға деген қызығушылығын түсінуге болар.
хош иісті көмірсутек өндіру кешенінің құрылысы 2016 жылдың қазанында басталған еді. Қытайдың Синапек инжинирингі бас мердігер болып бекітілді. Ал технологиялық лицензиялар француз компаниясынан сатып алынды. Принцип заключается в том, что мы применяем существующие технологии. Негізінен қолданыстағы технологияны енгізіп, химиялық процестердің арқасында оны мұнай химия өндірісіне бейімдейміз. Осылайша үнемдеуге болатынына көз жеткіздік. Энерготиімді және экологиялық таза. Соңғы жағдайда қоршаған ортаны ластауды алдын алумен қатар, жаңа кешеннің арқасында бензиннің сапасын арттыру көзделген. Если сейчас мы получаем порядка общее около 600 тысяч тонн бензина в год, то порядка такого же останется. Бүгінде біз жылына 600 000 тонна бензин өндірудеміз. Бұл көрсеткіш сақталып қалар. Бірақ жағармайдың сапасы әлде қайда артады. К3 сапасына шығармыз. Бензол канцерогенді заттек саналып атмосфераны ластауда. Болашақта біз бензолды ажыратып, жағармайды жаңа тәсіл бойынша өңдейміз. Қазақстан үшін жанармай сапасын арттыру мәселесі өзекті. Тіпті бұл көп жылдан бері мемлекеттік деңгейде қарастырылып келе жатқан мәселе. Енді еуразиялық кеңістік аясында біз жоғары стандартқа сай өнім шығарып, кем дегенде Еуро 5 көрсеткішін бағындыруымыз керек. Алдағы уақытта мұнайды өңдеу тереңдігін арттыру міндеті тұр. Ол үшін қосымша 12 технологиялық қондырғы орнатамыз. Жобаны жүзеге асыру келер жылға жоспарланған. Бір жылдың ішінде Еуро 5 сапасына шығуымыз керек. Әзірге жаңа кешен жылына 133 000 тонна бензол және 496 000 тонна параксилол өндіруге мүмкіндік береді. Ал бензолдың алғашқы партиясы биыл жаз мезгілінде алынды. Бүгінде зауыт өндірістік қуаттылығына шығып, алғашқы көмірсутек өнімдеріне қол жеткізді. Комплекс имеет два варианта переработки. Это топливный и нефтяной. Кешеннің өңдеу мүмкіндігі артты. Соның бірі жанар-жағармай, екіншісі мұнай-химия. Мәселен, сұйық отынға деген сұраныс артса, біз сәйкесінше бензол өндірісі бойынша жобалық қуатқа шығып, жылына 133 000 тонна өнім бере аламыз. Осы заманғы озық технологияға негізделген кешенді басқару толықтай автоматты жүйеде жұмыс жасайтын болады. Және барлық өнім халықаралық талаптарға сай өндіріліп жатыр. Кәсіпорынның тағы бір басымдығы кешендегі құрылыс жұмыстарына 3800 адам тартылып, оның 277-сі тұрақты жұмыспен қамтылды. Обслуживать будет местный персонал из числа казахстанских работников. Барлық атқарушы мамандар жергілікті кадрлардан таңдалды. Әрине, олардың барлығы да алдын-ала дайындық курстарынан өткізілетін болады. Сондықтан да біз жас мамандардың біліктілігіне сенімдіміз. Қазақстан мұнай химиясы негізінде өндірілген жаңа тауар экспортқа жіберілетін болады. Болашақта бензол мен параксилол Атырау қаласында іргесі қаланып жатқан газ химиялық кешенінде шикізат ретінде қолданылады. Первое время, скорее всего, и бензол, и параксилол будут направляться на... Алдымен бензол мен параксилолды шетелдерге сатуды көздеп отырмыз. Осылайша тәжірибе жинақтап алу керек. Кейін мамандарымыз біліктіліктерін арттырып, мұнай химия және мұнай химия кешендері дамыған соң, біз сапалы шикізатты ішкі нарыққа бағыттайтын боламыз. Атырау мұнай химия зауыты биыл сұранысқа ие АИ-92 маркалы бензинін 200 000 тоннаға артық өндірмекші. Бұл өткен жылдың кезеңімен салыстырғанда бірнеше есеге артық. Нәтижесінде Қазақстан аумағына жанар жағармай мен мұнай өнімдерін импорттау 20%-ға азаяды деген сөз.